Нәубеттегі қош хабар. Инфекцияға шалынған науқаслар сауалып, реабилитацияға шығарып салынбақта. Яғни, мемлекетіме жаратып берген імканиетлар президентіміздің қолап қуатлауы, шпакерлердің тынымсыз минеті бүгін өз жемісін бермекте. Республикамызда бұл бағдардағы жаңалықларды және 4 науқастың сауалуымен дауам етер екенбіз. Республикалық жұқпалы кеселіктер емлеуханасына бұннан 14 күн бұрын кеулін қорқыныш билеп келген бұл бұқаралар мемлекетіміздің ітібарын жаратылған шараятларды, һәм әлбетте тараупыдайларының тынымсыз минетін жоғары бағалайды. С Украины ехали, в Ташкент ехали. И немного не доехали. После анализов нас закрыли сюда. Мен Украинадан Ташкент қаласына жол алған едім. Біздерді іркіп карантинге алды. Инфекцияға тексерілдік. Бұндан 2 апта бұрынғы жағдайымды еске алуды қалемеймен. Вирус анықланды дегенді естіп, жүдә қорқып кеттік. Лекін бүгін біз бұл кеселікті жеңдік. Әлбетте міне мұнадай пыдайы шипакерлердің арқасында деп ойлайман. Бәршесіне міндеттаршылығым шексіз. Сонда айтып өту керек, Өзбекстан Республикасы Денсаулық сақлау министрлігінің хабар беруінше, бүгін инфекциядан сауалып шыққан 4 бұқараның барлығы халықаралық жүк тасу автотранспорт басқарушылары болып, олардың 2-і елімізге Украинадан, 1-і Бұқара, тағы 1-і Ташкент уәлаятларынан келген, һәм карантинге алынған. Солай етіп, осы жылдың бүгінгі күніне шейін 135 бұқарада коронавирус инфекциясы анықталып, кеселіктен 133 бұқара толық емделіп шықты.